Баршаңызға қайырлы күн достар. Біз бүгін қазақтың ұлттық тағамдарының бірі майсөк жасаймыз. Біздің майсөктеріміз осындай дәмді, жұмсақ болып шығады. Және екінші тіске басар жент жасайтын боламыз. Міндетті түрде видеоны соңына дейін қараңыздар, менімен бірге болыңыздар. Ал енді бастайық. Бізге ең әуелі сөк қажет. Сөкті міндетті түрде осындай сап-сары түрінен таңдап алыңыздар. Сөгімізді мұздай суға әбден тазалап жуып аламыз. Енді осы жуылған сөктің үстіне қайнап тұрған суымызды құямыз. Біздің сөгіміз бөгуі қажет. Міне осылайша сөгімізді ыстық суға салып қоямыз. Ал енді келесі біз жентті дайындайтын боламыз. Менде сөктің талқаны. Осы талқанның үстіне сахарный пудра саламыз. Қант салсаңыздар да болады. Және жақсылап араластырамыз. Келесі біз сары майымызды микроволновкада ертіп аламыз. Сары майымызды ертіп алдық. Енді осының үстіне қойылатылған сүтімізді құямыз. Және жақсылап араластырамыз. Енді талқанымызға массамызды құямыз. Жартылай құйып, жаймендеп араластырамыз. Енді тағы да қалғанын құямыз. Әрі қарай қолымызбен араластырамыз. Бізге сәл ғана жетіңкірек не қалды, оның үстіне тағы да қойылатылған сүтімізді құямыз. Және әрі қарай тағы да араластырамыз. Біздің талқанымыз бірігуі қажет. Біздің талқанымыз толық біріккен жоқ, сондықтан да тағы да қойылатылған сүтімізден құямыз. Жақсылап араластырамыз. Міне енді біздің талқанымыз біріге бастады. Міне біздің талқанымыз бірікті. Осындай бірігу қажет. Енді осындай формаға салдым. Өз қалауларыңыз бойынша қолмен де домалатсаңыздар да болады, немесе осындай силиконовый формаларға салсаңыздар да болады. Бұндай форма болмаса, қолмен де домалатып жасасаңыздар болады. Бұл енді негізі әдемі болып тұру үшін, қонақ келген кезде әдемі көріну үшін осындай силикон формаға салып жасадым.
Енді пышақпен әдемілеп тегістеп шығамыз. Бетіндегі артық нелерін алып тастаймыз. Дайын болған жентімізді холодильникке қойып қоямыз. Міне, біздің сөгіміз толықтай бөкті. Түбінде ешқандай суды қалмай, осылай бөгеді. Ешқандай да түбінде су қалмайды. Енді осы бөгілген сөгімізді үлкен табаққа аударып кептіріп аламыз. Көріп тұрғандарыңыздай, ыдысымызда ешқандай суда жоқ. Біздің сөгіміз осылай толық суды өзіне тартып алуы қажет. Енді жақсылап жайып, 1 сағаттай тұруы қажет. Біздің сөгіміз әбден құрғақ болып кебуі керек. Бізде 1 сағаттай уақыт өтті. Міне, көріп тұрғандарыңыздай, біздің сөгіміз кәдімгідей құрғақтай болып кепті. Осылай кебуі керек. Міндетті түрде кептіріңіздер. Егер де кеппесе, онда сіздің май сөгіңіз әдемі болып шықпайды. Міне, көріп тұрсыздар, ыдысқа салған уақытта біздің сөгіміз шашырап кеуіп тұр. Кепкен сөг осындай шашырап тұрады. Ал енді келесі бөлме температурасында тұрған майымызға қойылатылған сүтімізді құямыз. Және венчиктің көмегімен жақсылап араластырамыз. Біркелкі масса болғанша араластырамыз. Енді осы араластырылған массамызды сөгімізге саламыз. Жаймен араластырамыз. Енді әрі қарай қолымызбен жақсылап араластырамыз. Енді осының үстіне шамалы ғана қант саламыз. Өз қалауларыңыз бойынша салсаңыздар да болады. Осылайша тағы да араластырамыз. Біздің май сөгіміз дайын болды. Бізде осындай сап-сары, дәмді май сөг дайын болды. Ал енді жентімізді холодильниктен шығарамыз. Біздің жентіміз осындай қатып, әдемі болып шығады. Дайын болған жентімізді ыдысымызға саламыз. Жентімізді ыдысымызға салып болдық. Енді келесі бізде май сөгімізді
Ең әуелі осылай кесеге салып аламыз. Кесеге әжуанеп нығыздап салып аламыз. Содан кейін ыдысымызға аударамыз. Міне біздің май сөгіміз және жентіміз дайын. Осындай дәмді, әдемі болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздерге менің рецептім ұнайды деген ойдамын. Өте дәмді болып шығады. Сіздермен бірге болған Ардақ. Келесі кездескенше сау болыңыздар.